أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقنا وإخلاصنا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. иншалла алла субхана тағаланың қалауымен өткен апталарда тоқталған үктаммен кездесуден кейін ана жерден мына жерден айтылған әңгімелер бар. Сол әңгімелердің біріне тоқталып, сол кездесуде, сол отыруда, яғни сол жігіт тарапынан айтылған біраз шүбхаларға тоқталып кету жөн көрген болатынбыз. Енді өткен апталарда біз әрбір мәселеге жеке жеке ұзағынан тоқталамыз деп ниеттенген болатынбыз, бірақ енді алла субханала тағаланың қалауымен менде аяқ астынан емтихан болатын болды да, емтихан осылай ерте өтетін болып, сонымен бүгін жалпы 1 сағат 40 минуттық отырысына, ол жігіттің айтқан сөздеріне қысқаша тоқталып кетуді жөн көріп отырмын. Себебі егер жеке жеке мәселелерді қарайтын болсақ, онда мен ертең оқуға кетіп қалатын болсам тағы да ұзап кетейін деп тұр. Сол үшін ол жігіттің айтқан сөздеріне жалпы қысқаша тоқталып кетуді жөн көріп отырмын. Жалпы ол жігіт есім сипат мәселесіне тоқталып, сол жерде әхлі сүннаның ережелерін түсіндірген болады, және әхлі сүннаның ережесіне татбиқ ретінде, яғни міне біз мына мысалды соған келтіреміз, және осы мысалды басқа мәселелерге қолдануға болады, солай барлығы түсінікті болады деген сөзді айтқан. Және сол жерде ол фиссама мәселесін келтіреді. Фиссама аспанда деген мәселені келтіреді. Субханалла, бірінші ойыма келген мәселе сол мысалды келтіріп жатқан кезде, неге барлығы осы мысалды келтіреді, неге басқа мысалды келтірмейді? Мәселе тек қана бұл жерде сол фиссама деген, яғни фиссаманы алла субханала тағалаға 6 тараптың бірі болған белгілі бір тарап беру мәселесі ме, немесе алла субханала тағалаға ұлу сипатын бекітіп алланың мекенінен бекітеу ме? Тек қана мәселе бұл ғана мәселе емес қой, бұдан да басқа мәселелер бар. Алла субханала тағаланың басқа сипаттары, мына қол аяқ жүздегі мәселелерге қатысты, немесе алла субханала тағаланың күледі, немесе басқа деген секілді келген хадистерге қатысты, неге бұлар бірден осы фиссама деген мәселені келтіреді, басқаны мысалға келтірмейді? Себебі басқа мәселелерге қатысты олардың ақидасына дәлел болатын тікелей ешқандай сөздер жоқ. Сол үшін де мына жерден енді оларға бір дәлел секілді көрінеді. Себебі алдыңғы ғұламалар алла субханала тағаланың жаратылыспен араласып кетпегенін бекіту үшін алла субханала тағалаға сипат бекіткен кезде алла субханала тағала фиссама аршыда деген сипаттарды бекіткен, бұлар соны өздерін дәлел етіп келтіретті. Имамдарымыз ол жерде оны жәхмилерге қарсы жауап ретінде келтірген. Ал енді басқа мәселелерден бұл мысал келтірмекші болса, онда келтіре алмайды. Одан кейін енді мысалды келтірмей тұрып тағы да бір ойыма келген мәселе айтып кету керек болған мәселе, бұлардың барлығы келеді де жоғарыға секіреді, жоғарыға секіріп жоғарыдан сөз келтірмекші болады. Субханалла, сендер пәленше түгеншілер, біздің ұстаздарымыз, солар бізге сәләфтің жолын жеткізуші адамдар деп бүкіл дүниеге жар салып жатсыңдар. Енді өздеріңнің ұстаздарыңның сөздеріне неге жауап бермейсіңдер, неге солардың сөздерін келтірмейсіңдер? Бұл жерде осы мәселені олар әрдайым айналып өтеді. Егер жауап беру олардан талап етілетін болса, жауап бере алмайды. Мысалы, өткенде ғана біз сабақта мысал етіп келтірген алла субханала тағалаға қатысты 5 саусақ бекіту. Қай сәләфтен келді алланың 5 саусағы бар деген? Қай сәләф айтты алла субханала тағаланың 5 саусағы бар деп? Немесе алла субханала тағаланың ішу жеу ағзалары жоқ,
бірақ қол іс ағзасы, іс құралы ондай болатын, мысалы субханалла тағала қолмен сипатталады деген секілді сөздер, немесе алла субханалла тағала алты тараптан шектеулі деген сөздер ұстаздардың сөздері ғой, ұстаздардың ақидасы. Неге соған жауап бермейді де бірден пәленші айтқан, түгенші айтқан, абдулла ибн мұбарак айтқан деп олардың тікелей бұлардың ақидасына қатысты ешқандай сөздер жоқ. Бұлар сәләфтің ғалымдары, бізге сәләфтің жолын жеткізіп жатыр деген шейхтарының ақидасына дәлел болатын алдыңғы ғалымдарда ешқандай сөз жоқ. Неге енді олардың сөзіне тоқталмайды да бірден төбеге секіреді? Және одан кейін осындай бана ұстаздарының, алла субханала тағала шектеулі, алла субханала тағаланың бес саусағы бар, алла субханала тағала жалғады, тағы да басқа да осындай айтып жатқан сөздеріне ғұламалардан дәлел келтіре алмайды, сол үшін де фиссама деген мәселеге жабысып қалады. Бұл олардың бірінші мәселесі. Одан кейін ол жерде оның айтқаны сәләфилер, жалпы әхлі сүнна жоққа шығармай қалай келсе солай қабылдайды деді. Осындай мәселені айтып жатыр. Яғни жоққа шығару деген нәрсе не жалпы? Жоққа шығару деген нәрсе не? Яғни біз араб тіліне сай түсінетін болсақ, ол жоққа шығару ма? Алла субханаху тағалаға мағынасын тапсырамыз десек, ол жоққа шығару ма? Бұларды тікелей қабылдамасаң, болды оның барлығы жоққа шығару. Бірақ ешқандай ғалымдар өйтіп айтқан жоқ. Сен тікелей қабылдамасаң, жоққа шығарған боласың деп. Сол үшін де, яғни субханалла, сөздерді қолданған кезде бір нақты өте мындай ұқыптылықпен сөздер қолданбайды да, сөзді лақтыра береді. Ана жаққа, мына жаққа. Одан кейін жалпы тікелей қабылдау керек екендігіне ол жігіт сөзінің басында имам Сабунидің сөзін келтіреді. Имам Сабунидің сөзін келтіріп кетеді. Имам Сабунидің сол жігіт оқыған егер сөздеріне тоқталатын болсақ, мен соның сөзіне тоқталып кете салайын. Имам Ас-Сабуни рахмахулла өзінің Ақидату Сәләф Асхабул Хадис атты кітабында былай деді: وكذلك يقولون في جميع الصفات التي نزل بذكرها القرآن ووردت به الأخبار الصحاح من السمع والبصر والعين والوجه والعلم والقوة والقدرة والعزة والعظمة والإرادة والمشيئة والقول والكلام والرضا والسخط والحب والبغض والفرح والضحك وغيرها من غير تشبيه لشيء من ذلك بصفات المربوبين المخلوقين جميع ولر قرآن دا جميع صحيح حديث تردك الجنة الله سبحانه وتعالى يستو كورو көз, жүз, білім, қуат, күш, құдірет, ұлықты қалау, сөйлеу, разы болу, сахат, ашулану, жақсы көру, бұғд, жек көру, фарах, қуану, дахик, күлу. Осындай келген Құранда хадисте келген сифаттардың барлығын олар Алла субханаху тағалаға бекітеді. Мин ғайри ташбихин ли шайин мин залика би сифатил марбубин аль махлуқин. Жаратылсын сипатына ұқсатпастан деді. Бәлентахуна фиха илә ма қала Аллаху тааля ва қалаху расулух. Олар Алла субханаху тааланың айтқанымен, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқанымен шектеледі. Мин ғайри зиядатин алейхи ва ла идафатин илейх. Оған еш нәрсе қоспайды, еш нәрсе жан, яғни идафат жасамайды, қоспайды, артық еш нәрсе алып келмейді деді. Ва ла такиф ва ла ташбих. Олар кайфият бермейді, және ұқсатпайды, ва ла тахриф бұрмаламайды, ва ла табдил ауыстырмайды, ва ла тағйир өзгертпейді, ва ла изала лилафзи аль-хабари амма таърифуху аль-араб ва тадъуху алейхи би тауилин мункар. Және арабтар білетін сөзді алып орнына мункар болған тәуилді қоймайды деді. Мункар болған тәуилді қоймайды. Яғни имамдарымыз бұл жерде имам Сабуни рахмахуллахтың битауилин мункар дегені, мункар бұл жерде қайд, яғни араб тілінде болмаған мункар, араб тілінде танылмаған тәуил жасауға болмайтындығын айтып жатыр деді. Себебі бұл жерде ол кісінің айтып жатқаны жалпы тәуил жасауға болмайды деп жатқан жоқ, битауилин мункар деді. Және одан кейін айтады: ва юджрунаху аля аз-захир ва якилуна илмаху иля аллахи тааля. Олар оны захирымен, сыртқы көрінісімен алады, және білімін Аллаға тапсырады деді. Бұл мәселені мен сіздерге алдын айтқан ба айтпаған ба білмеймін, бірақ біз Алматыда сабақ өткен кезде осы мәселені айтқан болатынбыз. Бізде захирул лафз, захирул маана деген нәрсе бар. Захирул лафз, яғни сөздің
сыртқы көрінісі, соны қалай келсе, солай алу. Және екіншісі, вахирул мағына, сыртқы тікелей тілдік мағынасында алу. Екеуі екі түрлі мәселе. Біріншісінде, яғни, біз Құранда хадисте келген сөзді аламызда, оған жаратылысқа тән болған, және ағза мүше мағынасын берместен, Алла субханаһу тағалаға бекітеміз. Тура осындай сөз Имам Субукиден де келеді. Имам Субуки Ашъари мазхабының үлкен ғалымдарынан болып табылады. Ол кісі де айтады, сәләф захирімен алады, және мағынасын Аллаға тапсырады деді. Бұл кісінде айтып жатқан сондай. وَيُجْرُونَهُ عَلَى الظَّاهِر, яғни мысалы, яд деп келді ме, яд деді. Уәжіз деп келді ме, уәжіз деп алады. وَيَكِلُونَ عِلْمَهُ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى, бірақ білімін Аллаға тапсырады деп жатыр. Яғни бұл жерде білімін, мағынасын Аллаға тапсыра отыра сөзді алуды айтып жатыр. Тафуид болса осы. Тафуид дегеніміз осы. وَيُقِرُّونَ بِأَنَّ تَأْوِيلَهُ لَا يَعْلَمُهُ إِلَّا اللَّهُ, тафсирін Алладан басқа ешкім білмейтіндігін мойындайды. كَمَا أَخْبَرَ اللَّهُ عَنِ الرَّاسِخِينَ فِي الْعِلْمِ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ, Алла субханаһу тағала білімде нық болғандар жайында хабар берген дейді. Олар айтады, وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا, біз барлығына иман келтіреміз, барлығы Алладан деп білеміз дейді. Яғни бұл жерде ол кісі бұл аяттың біріншіден мутешабихат екендігін айтып жатыр. Неге? Себебі мутешабихатқа қатысты аятты дәлел етіп келтіріп жатыр. Ал мыналар оны мутешабихат емес дейді. Мутешабихат емес, ол мухкамат дейді. Субханалла, қайсы ғалым есім сипат мутешабихатқа кірмейді деді? Қай ғалым есім сипат, соның ішінде ана қол аяқ жүздеп келген мәселелер, бұлар мухкамат аяттар болып табылады, тек қана кайфияты мутешабихат деген сөзді айтты. Ондай сөзді айтқан жоқ. Және ол жігіт бұл жерде, мысалы, Имам Сабуни рахмаһуллаһтың сөзін келтірген кезде де сөзін уатадаху алейхи битауилин мункар деген жерінеден алып та ар жағын айтқан жоқ. Осы жерден кесіп алып тастады да, өзіне керек жерін алды, ар жағын айтқан жоқ. Жарайды. Енді олар келіп айтуы мүмкін. Ол кісінің ақидасы сендерге сай келмейді, себебі ол кісі сол кітабында Истиуаллахи аля аршихи фауқа самаватихи, Алла субханаһу тағаланың аршысына, аспандардан биік болған, аспандардан жоғары болған аршысына истива етуі деген бап келтірген, Алла субханаһу тағаланың аршыда екендігін айтқан, ол кісінің ақидасы сендерге келмейді, неге мына жағын аласың, мына жағын алмайсың деп айтуы мүмкін. Ол кісі де анау Ибн Абдулбарға қатысты айтты ғой. Иншалла имам Ибн Абдулбарға да тоқталамыз. Біріншіден біздің айтатынымыз, имамдарымыздың Алла субханаһу тағала аршыда, Алла субханаһу тағала аршыдан жоғары, аршыдан биік, фауқа күллі шай, барлық нәрседен биік деген сөздері бұл Алла субханаһу тағалаға белгілі бір тарап беру, Алла субханаһу тағалаға мекен беру болып табылмайды. Оны біз жақсылап біліп алуымыз керек. Біз ол сөздерді жалпы Алла субханаһу тағаланың Құранда хадисте келген сипаттарын бекіту деп түсінеміз. Алла субханаһу тағаланың сипаттарын бекіту деп түсінеміз. Алла субханаһу тағалаға бір кайфият немесе бір мекен беру деп түсінбейміз. Оған дәлел, мысалы, имам Байхақи рахмаһулла. Осы кісі осы мәселені түсіндіріп береді. Мынау менде қазір қолымда тұрған кітабы, Али Атиқат уль Хидая кітабы, имам Абу Бәкір Ахмад ибн Хусейн аль-Байхақи аш-Шафии рахмаһуллаһтың кітабы. Сол кісінің әл-қаулу фил истива, яғни истиваға қатысты сөз деген бап келтіреді. Ол жерде бап келтіреді де айтады, Алла субханаһу тағала қатысты, Алла субханаһу тағала аршиға истива етті, Алла субханаһу тағала барлық нәрседен биік, жоғары деген сөздерді айтады да, сол жерде әминту мән фиссама дегенді сөзді келтіреді. Әминту мән фиссама, яғни фиссама, уа арада мин фауқи ас-сама, яғни аспаннан биік болған деген мағынада дейді. Аспаннан биік болған мағынада, яғни фи аля мағынасында келеді дейді. Уа усаллибаннакум фи джузуин нахл аля джузуин нахл уа куллу ма аля фа хуа сама, әрбір биік болған нәрсе сама деп айтылады дейді. Уа аршу аля ас-самават, арш аспандардың ең биігі, жоғарғысы. Фа ма'нал аяти валлаху алам аминтум ман аля аль-арш, аяттың мағынасы Аллаху алам, аршыда болғаннан амандықта өздеріңді сезінесіңдер ме деген мағынада деді. Яғни бұл кісі бұл жерде фиссаманы аляссама деген мағынасында, яғни Алла субханаһу тағалаға қатысты аляль арш, аршыда деген сипатты айтып жатыр.
Ал бірақ имам байхақи рахимахулла бұл кісі тафуид жасаушы және қажет болған жерде тәуил жасаушы ғұламалардан болып табылады. Енді оны қалай білеміз? Бұл кісінің нені айтып жатқанын бұл жерде. Менің қолымда қазір екінші кітабы тұр тағы. Китабул асма ва сифат. Есім сипат кітабы. Имам байхақи рахимахуллахтың. Имам байхақи рахимахулла айтады. Мына жерде وليس معنى قول المسلمين إن الله استوى على العرش هو أنه مماس له أو متمكن فيه أو متحيز في جهة من جهته لكنه بائن من جميع خلقه وإنما هو خبر جاء به التوقيف فقلنا به ونفينا عنه التكيف إذ ليس كمثل شيء وهو السميع البصير Бұл кісі айтады, мұсылмандардың Алла аршыға істеу өтті деген сөзінің мағынасы, Алла субханаху тааляға аршыға тиіп тұр деген мағына емес деді. Аршыға тиіп тұр деген мағына емес деді. Ал кім Ибн Таймия аршыға тиіп тұр деді. Аршыға тиіп тұр деген сөзді айтады. Алла субханаху тааля қаласа аршыға тиеді, қаласа нәжасаттарға да тиеді. Бірақ біз нәжасаттардан Алланы пәктейміз, себебі ол нәрсе жаман болғандықтан деді. Осындай ол кісінің сөзі бар. Ау мутамаккинун фи, немесе соны мекен еткен, соған орныққан деген мағынада емес деді. Ау мутахайзун фи джихати мин джихати, немесе сол бір аршы тарапта деген мағынада емес деді. Лакиннаху баину мин джамии халқи. Алла субханаху тааля өзінің жаратылысынан бөлек, жаратылысынан ажыратылған. Ва иннама хуа хабарун жаа бихи тауқиф фақулна би. Ол хабар келген ішінде біз солай айттық, хабарда келгенде айттық, яғни Құранда, хадисте келгенде, ва нафайна анху такайюф, және Алла субханаху тааладан кайфиятты нафи жасадық, яғни Алла субханаху тааляға кайфият берген жоқпыз деді. Себебі Аллаға еш нәрсе ұқсамайды, ол естуші, көруші деді. Одан кейін, яғни бұл имам байхақи рахимахуллахтың сөзі. Мына жерде Алла субханаху тааляға қатысты алел арш, аршыда деген, ана көкте деген сипатты бекітіп жатыр да, ал енді мына кітабында соның қандай мағынада екенін айтып жатыр. Мына жерде тағы да айтады. Уал қадиму 518-ші бет. Уал қадиму субханаху алин аля арши. Алла субханаху тааля аршысынан биік дейді. Ла қаид, отырған жоқ деді, яғни бұл жерде отыр, аршыда отыр деген мағынада емес деді. Уала қаим, тұрып тұр деген мағынада емес. Уала мумас, тиіп тұр деген де мағынада емес. Уала мубайин анил арш, бағанағы бір растаянимен, бір нәрсемен ажырап тұр деген мағынада емес деді. Юриду бихи мубайинату зат аллати хия бимаъна лиътизал ау аттабаъуд, лианна алмумассата валмубайинату аллати хия диддуха валқиям валқуъуд мин аусафи алъаджзам. Себебі дейді, бір нәрсеге тию, бір нәрседен бағанағы растаяниемен, бір арақашықтықпен ажырап тұру, бір нәрсеге отыру, бір нәрседен тұру, бұның барлығы мин сифатил аджзам, дененің сипаттарынан. Аллаху азза ва джалла ахадун самад лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуван ахад. Алла субханаху тааля ахад, самад, тумады, туылмады, және оған еш нәрсе тең емес дейді. Фала яджузу алейхи ма яджузу алал аджзам. Сол үшін де Алла субханаху тааляға денеге жүретін нәрсе жүрмейді дейді. Яғни біздің имамдарымыздың айтуынша, біздің имам байхақи рахмахулла айтып жатқандай, біз Алла субханаху тааляға қатысты біз оны әрдайым айтып жатырық. Алал арш истава, фауқа күллі шай, фауқа сама, алал арш деген сипаттарды Алла субханаху тааляға бекітеміз. Алла субханаху тааляға бекітеміз. Бірақ оны бекітумен бірге Алла субханаху тааляны денелік сипаттардан пәктеуді ұмытпаймыз. Имам байхақи рахмахулла соны айтып жатыр. Міне мына жерде аминту мен алал арш, аршыда болған дегенді айтып жатыр да, одан кейін мына жерде аршыда деген сөздің мағынасы, яғни бір аршыда отыр, аршыны ажырап тұр, аршыға тиіп тұр, аршы жақта деген мағынада емес деді. Бұл Құранда, хадисте келген сифатты бекіту деді. Құранда, хадисте келген сифатты бекіту деді. Яғни сол үшін де бұл ғұламалардың бұл сипаттарды бекітуі, олар бізге қарсы дәлел болмайды. Бізге қарсы дәлел болмайды. Алдыңғы ғұламалар, жахмилер, Алла субханаху тааля барлық жерде деген кезде оларға қарсы рад ретінде осы аяттарды дәлел етіп келтірген. Алла субханаху тааля жаратылысымен араласып жатқан жоқ деген соны бекіту үшін осы сөздерді келтірген. Ал енді уақыт өте келе осы сөздерден, яғни Алла субханаху тааля заты мен аршының үстінде, яғни аршымен шектеседі, алды енді одан кейін аршымен шектесетін болса, алты жағынан шектеулі ма, немесе
бір жағынан ғана, арш жағынан ғана шектеулі, басқа жағынан шектеулі емес пе деген мәселелерді мужассим мушаббихтер қозғай бастаған кезде біздің имамдарымыз, бұлар өздері айтады ғой бағанағы, олар бидат сөз шығарғанда имамдарымыз сүннат сөз шығарды деп. Сөйтіп бұны тәшби ақидасымен түсініп жатқан кезде кейбіреулер, біздің имамдарымыз шықты, имам Сулайм, Абу Сулайман Аль-Хаттаби болсын, имам Байхақи болсын, имам Ибн Хайбан болсын, имам Тахауи, имам Абу Ханифаның өзде барлығы бұл жерде ара қашықтықты білдірмейтіндігін, бір таратты білдірмейтіндігін айтты. Яғни олардың айтып жатқан сөздері бар ғой бағанағы, бизатихи дегенді алдын жоқ еді, кейін мұқтаж болғаннан кейін айтты, мынаны мұқтаж болғаннан кейін айтты деп, біз оларға сол сөзді айтамыз. Алдыңғы ғұламалар Алла субханала тағаланың сипаттарын бекіткенде Алланы ұқсастықтан пәктеген, Алланы өзгеруден де пәктеген, Алланы өзгеруден пәктеген. Ал бұларда, бұларда екі мазхаб бар. Мынау сөзінде айтып жатыр ғой, Ашари Матрудилерде екі мазхаб бар, біреулер барлық жерде дейді, біреулер мынандай дейді деп. Ашари Матрудилерде Алла барлық жерде деп айтатын ешкім жоқ. Керісінше олар Алла субханала тағаланың мекенінен заманнан пәктейді. Оны айтып жатқан сөз жалған, өтірік. Енді сол секілді олардың өзін айтатынымыз, оларда екі мазхаб бар. Біріншісі Ибн Таймияның мазхабы, ол Алла субханала тағаламен бірге әрдайым аршы бар деген мазхаб. Яғни Алла өзгерді дегенге, Алла жаңа сипат қосты деген сөзге түсіп қалмау үшін ол әлемнің бастауы жоқ деген сөзді айтты. Бұл нағыз философтардың сөзі. Нағыз философтардың сөзі болып табылады. Оны ол кісі Дару Тағарудыл Ақыл ван Нықыл кітабында және Ибн Хазмның Маратибул Иджмаъ деген кітабына Алла субханала тағаланың жалғыз болғандығына, Алладан басқа еш нәрсенің болмағандығына бүкіл ислам әлемі, жалпы мұсылмандар, ислам иелері келіскен деген мәселеге келген кезде соған қарсы рад жасайды. Жоқ, олай емес деп. Оған ижма, келісім жоқ деп. Сол кітапта жалпы әлемнің бастауы жоқ деген мәселені көтереді. Бұл бірінші мазхаб. Екінші мазхаб, бұны мен Шейх Хусейменнің аузынан естідім сабақтарында. Бұл кісі Алла субханала тағаланың алдынан болған және кейіннен пайда болған сипаттары бар деді. Кейіннен пайда болған деген сөздің өзі махлюқ деген сөз. Кейіннен пайда болған деген сөз махлюқ деген сөз. Яғни олар Алла субханала тағаланың махлюқ сипаттары, кейіннен пайда болған, яғни жаратылған сипаттары бар деп жатыр. Міне осындай сөздерді айта бастаған кезде, осындай мазхабтар шыға бастаған кезде біздің имамдарымыз, жоқ, Алла субханала тағала өзгеруден пәк деп, бұны сендер қате түсініп жатсыңдар деп тафсил жасаған, яғни кеңінен түсіндірген. Кеңінен түсіндірген. Оны сол имам Абу Сулайман Аль-Хаттабидің Маалимус Сунан, имам Абу Дауыттың кітабына шарх жазған, шарх етіп жазған Маалимус Сунан деген кітабынан жақсы көруге болады. Ол кісі мынандай-мынандай жағдай болды, кейін былай болды, сол үшін де имамдарымыз бетіп түсіндірді, мынандай жағдай болғандықтан да сахабалардың кезінде, тәбиендердің кезінде ондай түрлі бастарына вирустар кірген және мұсылмандарды іріту үшін, мұсылмандарды ыдырату үшін араларына адамдар арнайы кіріп қатты жұмыс жасамағандықтан да олар келген сипаттарды Алла субханала тағала бекітті, Алланы ұқсау, бір нәрсеге ұқсап қалудан пәктетті, иман келтірді болды деді. Ал кейіннен мұсылмандардың арасына әти мұсылмандардың ақидасын бұзатын топтар кірді, мәжүстерден кірді, бәздәкия деді, анау деді, мынау деді, түрлі топтардан кірді, бағанағы шииттер кіріп әтей мұсылмандар тағы да ыдыратпақшы болды. Сондай топтар кірген кезде ғұламаларымыз анық ашық сөздермен бұл мәселелерді түсіндіріп берді. Сол үшін де біздің олардың айтып жатқан сөзіне біз тура өздерінің сөзін айтамыз. Алдыңғы имамдар Алла субханала тағалаға сипатты қалай келген болса солай бекітіп Алланы ұқсастықтан пәктеген еді, Алланы өзгеруден пәктеген еді. Бірақ солардың ұстаздары, алдыңғы ұстаздары Дәреми секілді тағы да басқалар, бұл Дәреми мұхаддис, негізгі кітаптың иесі болған Дәреми емес, ол сол екеуін де ол жерде шатастырып жатыр. Бұл басқа Дәреми, ол да бағанағы мұхаддис ретінде қарастырылады, бірақ бағанағы мұснатты жазған Дәреми емес. Сол секілді кісілер оны затымен басқа деп түсіне бастаған кезде имамдарымыз оларға қарсы жауап берді, жоқ, ол жерде ондай мағынада емес деп. Имам Табари рахимахуллах аршыға истива ету мәселесіне келген кезде бұл
Алла субханала тағаланың ұлықтығымен көтерілуі, ұлықтығымен биік болуы, бұл бір жерден екінші жерге ауысу мағынасында көтерілу емес деп жауап берді. Ол кісі истиваға қатысты өзінің мазхабын анық көрсетті. Ал енді әлгі жігіт фиссама деген сөзін келетті, оны сифатты бекітіп жатқан ретінде түсінуге болатынды, оны мұхкам, анық, ашық дәлел қылып алып, одан кейін бағанағы истива мәселесін келіп, оны қозғамайды да, оны айтпайды да, оны өтіп кетті. Одан кейін тағы бір сөзінде имам Табари Алла субханала тағаланың қияметте аспан жер уысында болады, басқа болады деген мәселеге келген кезде ол міне мынандай риуаяттарды айтқан деді. Ал біз айтамыз имам Табари рахмаһуллах баляядаху мабсутатан, алланың екі қолы ашық деген аятқа келген кезде Алла субханала тағаланың ядан деген сипаты бар, жариха емес деп айтып кетеді. Жариха емес деп, яғни Алла субханала тағаланың ағза мүшелерін пәктеген, пәктеп одан кейін барып оны бағанағы Алла субханала тағалаға бағана қолды сипат ретінде бекітіп жатыр. Сол үшін де, яғни ол анық келген ереже ретінде келген сөздерін алған жоқ та, алып тек қана фиссама деген кезде уаллах деген міне ақидасы деп, неге мына жақтағысын айтпайсың, неге истиуаны былай деп түсіндірген және басқа аяттардың барлығына келген кезде, истива сөзіне келген кезде мен оны түсіндіріп кеттім, айтып кеттім деп әлгі негізгі кеңінен түсіндіріп берген жеріне ишара жасап отырған неге айтпайды? Яғни имамдарымыз осылай бұл мәселені түсіндіріп берген. Сол үшін де имамдарымыздың бағанағы Алла субханала тағала фиссама аляль арш деген сөздері келсе, бірден о, значит аналардың ақидасында екен деп түсіну, бұл қателесу, адасу болып табылады. Имам Байхақи рахмаһуллах керек жерінде тәуел де жасайды, барлық жерінде Алла субханала тағала мекеннен пәк екенін айтады. Ол кісі де Алла субханала тағалаға аршыда деген сипатты бекітіп жатыр, бірақ Асма сифат кітабында оның қандай мағынада екендігін айтып жатыр, қандай мағынада екендігін айтып жатыр. Және бұл кісі ана кітабында Алла субханала тағала өзгеруден пәк екендігін айтып, және одан кейін жалпы бұл имамдарымыздың барлығы бұл сипаттарды бекітіп жатқан кезде бұлардың айтатын сөзі имамдарымыздың биля кайф дейді, биля кайф дейді. Оны әлгі жігіт жағдайын баяндамастан депті. Бұлардың осы жағдайын баяндамастан биля кайф деген қалай демейміз деп аударғанда аударулары тарихтағы ең үлкен қиянат, ең үлкен жалған сөз болып табылады. Ең үлкен қиянат, ең үлкен жалған сөз. Себебі биля кайф деген сөз, жалпы биля кайф және басқа бір риуаяттарда биля кайфиятин деп келеді, яғни кайфият бекітпестен деген сөз ол, кайфиятсыз деген кайфиятсыз, яғни оған бір форма пішін берместен деген сөз. Ал кез келген араб тілін білетін адам білет, әл кайф уа такайюф мин сифатил аджсам дейді, ол денеге қатысты болатын нәрсе, денеге қатысты болатын нәрсе. Яғни оның мысал етіп келтірген нәрсесі бар ғой, мағана құстың ана құс анау көтеріледі, мынау былай көтеріледі деп, яғни ол көтерілулердің кайфияттары бар. имамдарымыздың барлығы Алла субханала тағала сифат бекіткен кезде биля кайфия деп, кайфиятсыз дейді. Ал бұлар болса биля кайфия демейді. Осы нәрсені жақсылап біліп алу керек. Бұлар бикайфиятин нәжхалуха дейді, біз білмейтін кайфиятта дейді. Имамдарымыздың барлығы кайфиятсыз деп жатыр. Және бұлардың ұстаздары да жақсы да біледі, егер Алла субханала тағалаға қатысты алланың сипаттарында кайфият жоқ дейтін болсақ, онда ол тафуитқа алып келетін сөз екенін біледі. Сол үшін де кайфиятын жоққа шығару, бұл сипатты жоққа шығару деді олар. Біз аллаға кайфиятын бекітеміз, ол сипаттардың кайфияты бар деді. Ал бірақ қай ғалымнан келді алла субханала тағаланың осы сипаттарының кайфияты бар, бірақ біз кайфиятының қандай екенін білмейміз деген, оның жағдайы бар, ана әлгі жігіттің сөзімен айтатын болсақ, бірақ жағдайын баяндамаймыз деген сөз кімнен келді? Ондай сөз келген жоқ ешкімнен, ондай сөз ешкімнен келген жоқ. Керісінше имам Мәліктен бағанағы истиваға қатысты ол кісіден сұралған кезде, ол кісінің айтқан сөз тағы бір сахих риуаятында келеді, уаля юқалу кайф ва кайфу анху марфу дейді, аллаға кайф деп сұрақ қойылмайды дейді, қалай деп. Себебі кайфу анху марфу, ол кайфият деген нәрсе аллаға жүрмейді деді. Бұлар айтады аллаға жүреді деді, кайфияты бар сипаттарың деді, бірақ кайфиятының қандай екенін білмейміз деп. Мысалы сол кімнің келтірген сөзі Уалид ибн Муслимнен дейді, имам Байхақи рахмаһуллах соны келтіріп жатыр Али атиқат уалиди кітабында.
сәнәдін келтіреді да, одан кейін айтады, Валид ибн Муслим айтты дейді, Сүйлел Аузаи, Аузаи сұралды, ва Малик, ва Суфиян, ва Саури, ва Лейс ибн Саад. Малик, Суфиян, Саури, Лейстер сұралды дейді. Ан хадихил ахадис, осы хадистер жайында. Фақалу, сонда олар айтты, амир руха кама жаат била кайфиятин. Қалай келген болса, солай өткіз жіберіңдер, кайфиятсыз деп айтты дейді. Кайфиятсыз, била кайфиятин деген жағдайын баяндамастан, немесе қалай деместен деген сөз емес, била кайфиятин деген, яғни кайфият берместен деген сөз. Кейіп берместен деген. Ал ол тафуит ақидасы. Оны ұстаздар жақсы біледі. Мынау жүргендер көбі, тек қана естіп алып, папуға сияқты айтып жүргендер, бұл мәселенің арғы жағын түсініп жатқан жоқ. Арғы жағын түсініп жатқан жоқ. Негізінде бұлардың ұстаздары айтады, кайфият бекітпесең, онда сен сипатты жоққа шығарып жатсың деді. Ал қайсы имам айтып жатыр, Алланың субханалла тағаланың сипаттарының кайфияты бар деп. Керісінше барлығы кайфиятсыз деп жатыр. Имамдарымыз алдыңғы сәләф ғұламаларының барлығы ол сифаттарды бекітеміз кайфиятсыз деп жатыр. Бұлар айтады, жоқ, біз оны кайфиятпен бекітеміз дейді. Арасында жер мен көктей айырмашылық бар. Бірақ кайфиятын білмейміз дейді бұлар. Яғни алдыңғы имамдар белә кайфиятин десе, бұлар би кайфиятин наджхалуха, немесе би кайфиятин ла наълему хақиқатаха, немесе ла наълемуха, яғни біз білмейтін кайфиятта, кейіпте, образда, пішінде, бейнеде деп айтады. Сол үшін де ол алдыңғы ғұламалардың сөзі тафуитке дәлел болады тікелей алғанда. Бұлар оны келтіріп белә кайф дегенді жағдайын баяндамастан, қалай деместен деп өтірік аударады. Негізінде мәселе олай емес. Және одан кейін жалпы имам Малик рахимахулла сенің сұрағың бидат деген кезде әлгі кісіге, ол кісі анық біліп жатыр өзінің не айтып жатқанын. Не үшін оның сөзін бидат деп жатыр? Себебі ол Алла субханаху тағаланың истива сифатына кайфият бекітті. Кайфастауа деді. Кайфият бекітіп, одан кейін енді соның кайфиятын сұрап жатыр. Имам Малик рахимахулла сол үшін де сенің сөзің бидат деді. Яғни сен Аллаға кайфият бекітіп жатсың, бұл сөзің бидат деді. А бұлар да келеді де, кайфият бекітеді. Кайфияты бар. Өзіне жараса көтеріледі, самолет өзіне жарасына көтеріледі, басқа деді де, Алла субханаху тағала сол секілді өзіне жараса көтеріледі деді. Жалпы истауа сөзінің көтерілуі емес, бірнеше мағыналары бар. Неге аударған кезде бірден көтерілуді аласың? Неге көтерілу деген мағынаны аласың, басқа мағынаны алмайсың? Неге одан кейін көтерілу дегенді алған кезде көтерілу араб тілінде бір заттың, яғни хисси материалдық көтерілуін білдіреді, немесе мағынауи көтерілуді білдіреді. Мысалы, тілка дарул ахира, ол қиямет ахирет күні дейді, жаннат, наджалуха лиллазина ла юридуна улуван фил ард. Жер бетінде улу, биіктікті қаламайтындарға арнадық дейді. Инна фирауна аля фил ард. Фираун аля, яғни көтерілді дейді. Көтерілді, яғни өзін биік тұтты, тәкаппарланды дейді. Неге сен истауа сөзінің барлық қанша мағынасы бар? Имам Табар, имам Құртуби рахмахулла оның мынанша мағынасы бар деп барлығын келтіреді де. Басқа ғұламаларымыз да барлығы мағыналарын келтірген. Неге сол мағыналардың ішінен тек қана көтерілді дегенді аласың, және көтерілді дегенді алғанда да әлі алып келіп тұрып оны затымен көтерілді деп түсіндіресің? Неге Алла субханаху тағала әл-алийул азим десе, Али деген сөзін алып келіп бірден яғни затымен көтерілген, затымен биік болған деп түсіндіресің? Бір нәрсенің үстінде болған деп. Не, Алла субханаху тағала аспан жер жаратылмай тұрып та әлі әли еді. Сонда бір нәрсенің үстінде ме еді? Ибн Таймия мазхабын алатын болса, иә, бір нәрсенің үстінде. Ал бірақ Шейх Хусайми мазхабын алатын болса, қай мазхабпен алса да ахлахума мур. Екеуі, бұл екі мазхабта субханалла бұзық мазхабтар. Екеуі де бұзық мазхаб. Әлемнің бастауы жоқ деген мазхабта, және Алла субханаху тағаланың кейіннен пайда болған сипаттары бар деген мазхабта, екеуі де бұзық мазхаб. Алла субханаху тағаланың есімдері де қадим. Алла Али еді. Әлем жаратылмай тұрып, аспан жаратылмай тұрып Али еді. Бүкіл дүние, аспан барлығы жоқ болып кетсе де Алла субханаху тағала Али болып қала береді. Сонда бір нәрсенің үстінде ме еді? Субханалла. Яғни бастарына бір материалдық мағына тұрып қалғанда, сонымен алып келіп тұрып, сол мағынаны айта береді. Имам Байхақи рахмахулла осы
истива мәселесіне келген кезде де осы жерде мысалы тағы да айтып кетеді. Сымал мәдхабу сахиху фи джамиъи зәлик. Дұрыс мәзхаб деді бұл мәселелерде барлығында. Аль-ихтисар аля ма урада бихи ат-тауқиф дун ат-такиф. Құранда хадисте келген нәрсемен шектелу дун ат-такиф, кайфият берместен дедік. Кайфият берместен. Ва иля хаза захаба аль-мутақаддимуна мин асхабина ва ман табиъахум мин аль-мутаахирин. Алдыңғы ғұламаларымыз және кейінгі ғұламалар деді. Ал енді одан кейін жалпы мен былай сөздерін тыңдап отырдым да, соған тыңдап отырып бір екі жерін түртіп отырдым. Сол рет бойынша айтып кете берсем, сол жахмиттер андай мынандай деп те имам Абдулла ибн Мубарак олар жайында былай деген, біз яһуди христиандардың сөзіне ұқсас сөз айтамыз деген деп айтты. Имам Абдулла ибн Мубарак яһуди христиандардың сөзіне ұқсас сөз айтамыз деген жоқ. Ол кісі солардың сөзін жеткізуіміз мүмкін, бірақ мыналардың сөзін жеткізе алмаймыз деді. Неге? Себебі манағы Алла барлық жерде деген жахмиттерге сұрақ қойылады. Сонда Алла есектің қарнында да ма, шошқаның асқазанында ма деген кезде иә деді. Сондай сөздерді айтты. Сол сөздердің сондай ауырлығын айтты. Және жалпы Алла субханаһу ва тааля барлық жерде деген, яғни сондай бұзық ақида. Сол үшін де алдыңғы ғұламалардың барлығын қарайтын болсақ, соған рад береді. Бірақ қайсы ғалымды көрді олар? Алла мекенінен пәк дегенге рад берген. Ал енді олар Алла субханаһу ва тааля егер алты тараптан пәк дейтін болса, онда Алла жоқ дегені деп айтып жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның өзі айтып жатқан жоқ па? Анта аз-захиру фалайса фауқака шай, ва анта аль-батину фалайса дунака шай. Сен захирсың, сенен жоғары еш нәрсе жоқ. Сен батинсың, сенен төмен еш нәрсе жоқ. Пайғамбар сол сені өзі айтып жатыр ғой. Имам Байхақи рахмаһуллах мына Асма ва сифат кітабында біздің имамдарымыз Алла субханаһу ва тааланың мекенінен пәк екенін сонда дәлелдетіп келтірді деп жатыр. Не сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Алла субханаһу ва тааланы жоқ деп жатыр ма? Немесе сенің ақидаң бойынша барлық нәрсе дене, бір нәрсе екінші нәрсенің астында, үстінде болмаса онда жоқ болады ма? Имам Табари рахимахуллахтың Алла субханаһу ва тааланы алты тараптан пәк деген сөзін қалай түсінесің? Имам Табари рахимахулла сол сөзді айтып жатыр ғой. Ал бұл келді де Имам Табари рахимахуллахтың сөзін тағы да бұрмалады. Мухитун би кулли шайин ва фауқах деген сөзі келеді. Имам Тахави рахимахулла айтады Алла субханаһу ва тааланы қатысты. Ва хуа мустагнин анил арш ва ма дунах. Алла субхана ва тааля аршыға және аршыдан төмен болған нәрселердің, яғни ешқайсына мұқтаж емес. Мухитун би кулли шайин ва фауқа. Мухит деген сөз қамтып тұрушы деген сөз. Біз өткен сабақтарда естеріңізде бар, Ибн Таймияның қамтып тұру дегенді қалай түсіндіргені, затымен қамтып тұру деді. Ал бұл келді мухитун дегенде, яғни барлық нәрседен хабардар, ва фауқаху, ал үстінде дегенді уже затымен деп алып жатыр. Неге мұхитын дегенде сен қамтып тұр дегенді затымен деп алмайсың? Ибн Таймия сияқты. Бұл жерге келеді мұхитын дегенді білімімен, яғни барлық нәрсені хабардар деп алдым да, фауқаху деп келген кезде оны бағанағы бір нәрсе екінші нәрсенің үстінде деген мағынада алып жатсың. Бір сөздің өзінде біреуін мәжази мағынасында алды, мәжази дейік, немесе яғни затымен деп алған жоқ, екіншісін затымен деп алып жатыр. Бұл бұрмаламағанда басқа не? Неғып бір сөзін алады, екінші сөзін алады? Неге алты тараптан пәк деген сөзін бірге қосып алмайды? Неге Алла субханаһу ва тааля ағза мүшелерден пәк деген сөзін қосып алмайды? Осы міне имамдарымыздың ақидасы, Абу Ханифаның ақидасы деді. Одан алдыңғы бір сабақтарында сол жігіт Имам Абу Ханифаның ақидасына мысал ретінде бір әйел келді, мынандай сұрақ қойды басқа дегенді мысал ретінде келтіріп жатыр, соның дәлел ретінде. Ал біз сабақтарымызда айтқанбыз, оны риуайет еткен адамның кім екенін. Нух ибн Аби Марьям деген, Нухунул Джамия, жинаушы, Нух деген атқа ие болған, ол кәзіптен, жалғаннан басқа еш нәрсені жинаған жоқ деген ғұламалардың сөздері бар. Қалайша сондай тұхматта болған, сондай жала, сондай яғни айып тағылған адамның риуаятын аласың? Неге имам Абу Ханифаның Фихл Акбардағы Алла мен пенденің арасында ара қашықтық жүрмейді деген сөзін алмайсың? Одан кейін ол осы сабағында айтып жатыр, олар айтады дейді, яғни бір нәрсе екінші нәрсенің үстінде болса, онда ол дене болу керек. Дене болатын болса құралған болу керек, құралған болса бөлінген болу керек деп олар. Көрдіңдер ме? Осылай өстіп ақылдарына салады деп жатыр. Ибн Таймия айтып жатыр ғой. Ибн Таймия айтып жатыр, Алла субханаһу ва тааланы көру үшін белгілі бір тарапта болу керек деді. Оның өзі шарт етіп қойып жатқан жоқ па? Алла субханаһу ва тааланы көру үшін белгілі бір тарап болу керек деді.
яғни оның өзі олша осы нәрсені айтып жатыр. Сол үшін де бұның өйтіп олардың сөздерін секіріп бұндай сөздер келтіруі негізі субханалла, яғни өздерінің ақидасынан қашу болып табылады. Болмасам нақты айтыңдар, жоқ ол кісілердің ақидасымен біз келіспейміз деп. Онда біз сұрақ қоямыз, онда ұстаздарың кім дейміз. Егер олардың ақидасына келіспесеңдер, онда ұстаздарың кім? Қандай кітапты ұсынасыңдар? Ана жерде пәленше мынандай деген, мына жерде пәленше мынандай деген. Субханалла, яғни ақидаларың ана жерде келген бір риуаятқа, мына жерде келген бір риуаятқа қарап қалды ма? Қаны имамдарың кітап жазып, ақидаларыңды егжей-тегжейлі баяндап, ережесімен түсіндіріп беріп кеткен қаны имамдарың? Көрсетсеңдерші кітаптарыңды. Субханалла, бір кітап ұсынбайды да, нормальный бір кітап ұсынбайды. Міне біздің ақидамыз, міне ережелермен жақсылап көрсетілген, міне деп бір кітап ұсынбайды. Ана жерде анау мынандай деген, мына жерде мынандай деген. Субханалла, сондай маңызды мәселеде кәні сенің сәләф ғұламаларың сенің тура ақидаңды баяндаған? Біз алхамдулилла ұсынамыз кітаптарды. Міне мынау біздің ақидамыз, міне мынау біздің ақидамыз, міне мынау біздің ақидамыз деп. Және ол қандай ақида? Әхлі сүнна вәл жамааны имамдары, әхлі сүнна вәл жамааның барлығы ұлы имамдар деп қабылдаған имамдар кітаптарында келтірмейтін, оған қайшы сөздер келтіретін қандай ақида ол? Яғни олар оны айтып жатқаны, мысалы бағанағы имам Шафии рахмаһуллаһтың сөзін келтіреді. Құжат жеткеннен кейін кәпір болады, басқа деген мәселені айтады. Ал енді яғни имам, мысалы имам Байхақи болсын, имам Абу Джафар ат-Тахауи болсын, имам Ибн Хиббан болсын, имам Абу Нуайм болсын, имам Қуртуби болсын, Ибн Касир. Ибн Кәсир де негізінде ол кісі де тафуид жасаушы. Және имам Ибн Хаджар ас-Қалани ад-Дурар аль-Камина кітабында Ибн Кәсир мен Ибн Қайым аль-Джаузияның арасында болған оқыған келтіреді. Екеуінің арасында сабақ беру мәселесінде келіспеушілік болды. Сонда Ибн Кәсир айтты деді: "Анта тубғидуни ли аннани аш'ари?" Мен әшәри болғандықтан мені жек көріп жатсың ба, жек көресің ғой деп айттың деді. Яғни ол кісінің өзі әшәримін деп жатыр. Сонда сон Науауи, Әл-Айз ибн Абдуссалам тағы да басқа да, яғни үлкен-үлкен әхлі сүннә ғұламаларының барлығы сонда кәпір болды ма? Бұлар айтады, жоқ, оларға құжат жеткен жоқ деді. Яғни үлкен ғұлама, бірақ оған құжат жеткен жоқ та, субханалла. Яғни оған құжат жеткен жоқ. Ол жәһілдікпен тәуил жасап жүр. Бұлар сол нәрселерді біліп қалды. Мыналар сол нәрселерді біліп қалды. Ал әлгі имамдар ол бұл нәрсені білген жоқ. Бидатиелер андай дейді, бидатиелер мынандай дейді. Субханалла, неге қорқады? Нақты айтсаңдаршы, кімді айтып жатсыңдар бидатиелер деген? Мынандай деп айтады деді. Бірақ кім айтып жатыр сол сөзді? Егер сол бидатиелер деген адамдарды іздейтін болсаң, оның артында осындай үлкен имамдар тұрады. Мысалы біз өткен сабақта да айтып кеттік, олар ахад хадисті андай дейді, олар ахад хадисті мынандай дейді деді. Кейін имам Әл-Хатиб аль-Бағдади рахимахулла былай деген деді. Ал имам Әл-Хатиб аль-Бағдади рахимахуллахтың өзі хабар лахадқа қатысты айтып жатқан сөзін біз оқып бердік. Көрдіңіздер ма қалай? Бидат иелер андай дейді, бидат иелер мынандай дейді. Яғни мен әрдайым әзілдеп айтамын ғой, бидат иелер деген анау қырдың ар жағында жүрген адамдар бар, не ұстап жүр плакат, мы бидатчики деген. Солар бидат иелері да. Ал біздің имам Науауи, ибн Хаджар, олардың барлығы да оған ешқандай бір қатысы жоқ сияқты. Негізінде іздеп келгенде сол кісілер осы нәрсені айтып жатыр. Одан кейін яғни ішінде тағы да айтып кеткен сөздерінен Алланы ақылмен тануға бола ма деген сұрақ қояды да, жоқ деді. Жақсы, онда неге сен фиссама дегенді ішінде деп алмайсың? Алла субхана тағала жаратылысын ішінде болмайды деді. Бұны қай бұған аят бар ма, хадис бар ма? Аят жоқ, хадис жоқ. Сен өзің ақылыңды істетіп жатсың ғой. Субханалла, имам Байхақи рахмаллаһ айтып жатыр, Алла субхана тағаланың сифаттары ақли және нақли болып бөлінеді деп жатыр. Біз құранда хадисте келмеген нәрсені айтпаймыз деді. Алла субханала тағала құранда хадисте келтірмесе де, егер келтірмеген күнде де адам Алла субханала тағаланың серігі болу мүмкін емес екендігін ақылмен біледі. Құдайдың құдірет иесі болу керек екендігін, әлсіз емес екендігін, көруші естуші екендігін адам ақылмен де біледі. Сол үшін де ол, яғни біз түгелдей ақылдан ешқандай не алмаймыз деген сөзінің өзі негізі субханалла, яғни бос сөз болып табылады. Және одан кейін оның айтқан мәселелерінен бір сипаттарға қатысты былай деп айтсаң, тура сол сөзді екінші сипаттарға қатысты айт деді. Яғни
сендер Алла субханалла тағаланы көруші, естуші екенін бекітсеңдер, неге енді тура солай басқа сипаттарын да бекітпейсіңдер деді. Біріншіден, Алла субханалла тағала Құран кәрімде қанша аяттарда Алланың көруші екенін біл деді, Алланың білуші екенін біл деді, Алла субханалла тағаланың барлық нәрсе құдірет жететінін көрмейсің бе деді. Яғни арнайы соны біл, соны түсін, осыны көрмейсің бе деп айтып жатыр. Ал бірақ қай жерде, қай аятта Алланың екі қолы бар екенін білмейсің бе, Алланың екі көзі бар екенін білмейсің бе, Алланың аршыға орныққан білмейсің бе деген сөз келді. Ол мәселелер белгілі бір, яғни бір жағдай немесе бір оқиға айтылып жатады да, соның арасында сол сөздер кетеді. Арнайы оған аят арналып, осыны сен біл, осылай деп келмейді. Құранның өзінде қарайтын болсақ, бұл сифаттардың арасында айырмашылық көреміз. Құранның өзінде ол сифаттардың арасында айырмашылық көреміз. Истиваға қатысты да, қай жерде истива келді ме, артынша Алла субханалла тағала әлемді игерді, басқарды, күн мен түнді айналдырды басқа деген сөздер келеді. Сол үшін де имамдарымыздың ішінде истива тәдбир, яғни ол игеру, басқару истивасы деп те айтқаны бар. Неге? Себебі аят, истива аяттар келген кезде истивамен бірге әрдайым тәдбир келеді. Алла субханалла тағаланың бағана бәледәхум сутатан деген келген кезде онымен бірге юнфиқу кайфа яша, қалай қаласа солай Алла субханалла тағала мал сарп етеді, дүние сарп етеді деген сөздері бірге келді. Және одан кейін біз жалпы Алла субханалла тағаланың Құрандағы аятына негізделе отырып Алланың еш нәрсеге ұқсамайтындығына сендік. Еш нәрсеге ұқсамайды дегенді қысқартып, жинап алып келген кезде Алла субханалла тағала жисім емес, арад емес. Бұны жоққа шығарсын ал. Жоққа шығара алады ма? Әлемнің жисімнен және арадтан тұратын жоққа шығара алады ма? Шығара алса шығарсын, пожалуйста. Шығарамаса онда мойындасын. Онда мойындамастан, онда жоққа шығармастан, бұл тәкаппарлық деді бұны. Бұны тәкаппарлық деді. Жалпы әлемнің жисімнен және арадтан тұратындығы анық. Бұл нәрсе анық. Біз Алла субханалла тағаланың әлемге ұқсамайтындығын білеміз, Алланың ақиқат әлемге ұқсамайтындығын. Ондай болатын болса, Алла субханалла тағала жисім емес және арад емес. Біз осы нәрсені жалпы білдік. Ал енді қол, аяқ, жүз деген сөздер тікелей мағынасында Құран түспей тұрып, бұл сөздер арабтарда бар еді. Арабтардағы мағынасы ағза мүшені, яғни денені білдіретін сөздер. Ал білім, көру, есту, құдірет, қалау деген денелікті білдіретін сөздер ма? Жоқ, денелікті білдірмейді. Көзбен көру деп көз деп жатса, көз уже ағзаны білдіреді. Құлақпен есту деп құлақ деп жатса, құлақ ағзаны білдіреді. Ал бірақ көру, есту деген сөздің өзі ағзаны білдірмейді. Білім деген сөз ағзаны білдірмейді. Ал қол, аяқ деген сөздер негізінде ағзаны білдіреді. Қалай онда біз ағзаны білдіретін сөздерді алып келеміз де, ешқандай ағзалықты білдірмейтін сөздерге қияс жасап, екеуін бірдей деп аламыз? Онда мутешабихаттар қайда қалды? Имамдарымыздың белгілі бір ағзам, имам Навауи мысалы айтады, Құранда хадисте келген белгілі бір ағзам мүшені немесе бір мекенді білдіретін сөздер келген аяттар, хадистер мутешабихат болып табылады деді. Онда мутешабихатты қайда қалдырамыз біз? Егер бәрін бірдей Алла субханалла тағаланың мысалы білуші, көруші, естуші екендігін айтып келген аяттар мутешабихат па, мухкамат па? Мухкамат. Кім айта алады бұл жерде Алла субханалла тағала وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا. Сендердің нені істеп жатқандарыңды Алланың көруші екендігін біліңдер деген аятты кім айта алады мухкамат емес деп? Мухкамат. إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Алла барлық нәрсені білуші деген аятты кім айта алады мухкамат емес деп? Мухкамат. Ал енді қалайша біз мухкамат пен мутешабихатты тең қыламыз? Яғни барлығын бір неде алатын болсақ, онда мутешабихат қайда қалды? Сол үшін де бұл ережелері, бұл ережені шығарған негізінде шығарған кезде жалпы мысалы Ибн Таймия бұл мәселені қозғайды, Дарими бұл мәселені қозғайды. Сен Алла субханалла тағаланы көруші, естуші деп қабылдадың ба? Онда сол секілді қолы бар, аяғы бар деп қабылда деді. Яғни осыны айту үшін осы ережені айтып жатыр. Ал негізінде біз Құранның өзінде де, одан кейін жалпы бұл сипаттарға қатысты пікір жүргізген кезде де арасында айырмашылықтың бар екенін көріп жатырық. Қалайша бұл екеуін бір қыламыз? Одан кейін оның айтып кеткен тағы да мәселелерінен, яғни білмеген нәрсеге иман келтіру надандық деді. Имам Ибн Қудама аль-Мақдиси айтады,
Бұл мәселелерден, есім сипаттардан амал талап етілмейді. Амал талап етілмейтін болса, адамның білмейтін нәрсесіне иман келтіру дұрыс дейді. Яғни ол сөзін ол барысында Ибн Худамаға айтсын. Немесе имам Ибн Хайбанға айтсын. Имам Ибн Хайбан рахимахулла бағана өзін сахих Ибн Хайбанды айтады. Кімде кім Құранда, хадисте мағынасы түсінікті болмаған сөздер бар дейтін болса, ол адам яғни дінге жала жауыпты деген секілді сөзді айтады да, илля тек қана дейді, егер ол аяттар, хадистер Алланың сипатына қатысты келетін болса, онда оның үкімі былай-былай деп айтып кетеді. Бұл сөздің барысында Ибн Хайбанға айтсын. Біз сол кісілерге ерушіміз, сол имамдарға ерушіміз, яғни ол сол сөздерін айтады да, иман келтірмеңдер деп айтты ма деді. Субханалла, біз айтып жатырық па иман келтірмеңдер деп? Немесе тастап қойыңдар деп айттым. Жоқ, тастап қою деген не? Мағынасын Аллаға тапсыру. Аллаға тапсырып иман келтіру. Бұл не? Бұны тастап қою деп кім айтты? Немесе бұны иман келтірмеу деп кім айтты? Субханалла, яғни кейде қарайын да бір әйтеуір бір сөз түссе, соны айта беру керек сияқты да. Мына имамдар айтып жатыр. Адамның білмеген нәрсесіне иман келтіру дұрыс деді. Яғни Алла субханаху тағала бізге мынандай нәрсе бар, соған иман келтіріңдер десе, біз иман келтіреміз. Сол нәрсеге иман келтіреміз. Оның ақиқатын білу бұл міндетті нәрсе емес, оның мағынасын білу де міндетті емес. Иман келтіру үшін сену жеткілікті. Сол нәрсенің бар екендігіне сену жеткілікті болып табылады. Одан кейін оны қозғап кеткен тағы да мәселесінен исбату вujud, Алла субханаһу ва тааланы бекіту, Алланың сипаттарын бекіту, исбату вujud ла исбат кайфия дейді. Дұрыс. Исбату вujud бар екендігін бекіту. Исбату кайфия кайфият бекіту емес. Біз сол үшін айтып жатырмыз, Алла субханаһу ва таала бар, Алланың сипаттары бар, сипаттары кайфиятсыз деп жатырмыз. Сипаттардың бар екендігін бекітіп жатырмыз. Кайфият бекітіп жатқан жоқпыз. Олар керісінше кайфият бекітіп жатыр. Өздері кайфият бекітіп жатыр, тағы да өздеріне қарсы келген сөздерді субханалла бізге қатысты айтады. Одан кейін ішінде тағы да айтып кеткен сөздерінен бұл сол еврей христиандардан келген сөз деді. Субханалла, ең бірінші еврей христиандарға ұқсайтын солардың ақидалары. Керісінше біздің ақидамыз еврей христиандардың ақидасына ұқсамайды. Олар Алла субханалла тағала адамды өз бейнесінде жаратты деді. Христиандар өз бейнесінде жаратты деді. Бір шейх Усайменнің әлгі сөзіне жауап берсін, егер жауап бере алатын болса. Шейх Усаймен, Алла субханаһу ва тааланы адамды өз бейнесінде жаратуы, яғни адамға екі қол, екі аяқ, екі көз беруі, бір біріне толық ұқсамаса да арасында азғантай ұқсастық бар деді. Мен өткенде айтып кеттім, бұл сөзден сондай бұзық мағына шығады. Алла субханаһу ва таала тек қана адамды емес, бүкіл хайуанаттарды өзіне ұқсатып жаратты деген мағына шығады. Енді бұл ұқсату емейіне енді. Бұлар Алла субханаһу ва тааля дүние аспанына затымен түседі дейді. Христиандар Алла субханаһу ва тааля затымен Мариямның қарнына түсті дейді. Ұқсастық емес пе? Яғни сол үшін де имамдарымыз жалпы айтады, осы тәшбих ақидасын ұстанушы мен христиан екеуінің арасында сөз таластыру болмайды дейді. Сөз таластыра алмайды. Неге? Себебі анау затымен дүние аспанына түсті деді. Түсті ма десе, иә түсті деді. Енді затымен дүние аспанына түссе, дүние аспаны махлуқ. Енді какая разница? Дүние аспанына түсті не, Мариямның қарнына түсті. Алейхиссаламның қарнына түсті не. Қандай айырмашылық бар? Яғни екеуінің ақидасы бір-біріне ұқсап тұр. Христиандар Алла субханаһу ва тааля Айса алейхиссаламды оң жағына отырғызды десе, Ибн аль-Қайим Бадайаул Фауаид кітабында Алла субханаһу ва тааля пайғамбарымызды оң жағына отырғызады деді. Және соған қатысты өтірік болған бағанағы өлең шумақтарын имам Дарақутнидан деп келтіреді. Шейх Әл-Банидің өзі айтады, ол дұрыс емес дейді. Сонда уәлә тункиру әннаху қаидун уәлә тункиру әннаху юқайдуху, Алланың аршыда отырғанын жоққа шығармаңдар, және пайғамбарды отырғызатынын жоққа шығармаңдар деген сөздер келтіреді. Соны дұрыс деп біледі. Енді кімнің ақидасы яһуди христиандардың ақидасына ұқсап жатыр? Біздің кім, олардың кім? Әлбетте, олардың ақидасы. Және ішінде тағы да айтып кеткен сөздерінен, мысалы, матрудилердегі ихтилаф бар, біреулері 20 дейді, біреулері 8 дейді. Оның қандай ихтилаф екенін түсіндіріп кетпейді ма? Егер нақты соны білетін болса. Айтсын, мынандай шынайы ихтилаф бар арасында деп. Ал енді, мысалы,
имамдарымызда бізде жалпы Алла субханала тағалаға құдірат сифатын бекіту, кәләм, яғни Алла субханала тағаланың затына қатысты сипаттар деп бекітеді. Мысалы Алланың бар болуы, тірі болуы, еш нәрсеге ұқсамауы, басы болмауы, аяғы болмауы деп Алланың затына қатысты сипаттар дейді де, одан кейін енді осы сипаттармен сипатталған, осындай болған зат тағы да мынандай сипаттармен сипатталады деп білу, көру, есту деп айтады. Және жалғыз 7 сипат немесе 8 сипат бұл осы сипаттармен шектеледі демейді. Олар айтады, бұл уммахату сифат дейді. Негізгі сипаттар дейді. Негізгі сипаттар және көп сипаттар осыған қайтады дейді. Осы сипаттарға. Осы сипаттарға қайтады дейді. Яғни мысалы, Алла субханаху тағала рақиб, бақылаушы. Алланың бақылауы Алланың біліміне, көруіне, бар нәрсені қамтып тұрғанына қайтады. Қамтуы Алла субханаху тағаланың біліміне, көруіне, естуіне қайтады. Алла біліммен, көруімен, естуімен, құдіретімен қамтып тұр. Алланың мысалы жаратуы, ол Алла субханаху тағаланың құдірасына қайтады. Немесе тәкуин сифатына қайтады. Бұл Ашари мен Матуридилердің арасындағы мәселе. Яғни олар бұл жерде ол негізгі сипаттар дейді. Уммахату сифат дейді. Жалғыз тек қана осы сипат, бұдан басқа сипат жоқ деп айтпайды. Бүйтіп оларға, олар осылай айтады деп айтқан адам негізінде әлбетте оларға үлкен қатты жала жауып жатыр. Одан кейін тағы да оның айтып кеткен сөздерінен олар өмірлерінің аяғында ақылдарын аяқ асты етті дейді. Не деген сөз аяқ асты етті деген сөз? Кім аяқ асты етті? Ақылын тастап мен жындымын деді ма? Не деген сөз ақылын аяқ асты етті деген? Субханалла, сөздерін адам анықтап айту керек қой сәл. Және одан кейін, яғни, мысалы айтып кетеді, алдыңғылардан Алла аспанда емес деген бір сөз жоқ, олардан мынандай бір сөз жоқ деді. Хорошо, алдыңғылардан Алла субханалла тағала мекеннен, Алла субханалла тағала мекеннен пәк емес деген бір сөз келтірсін, ондай да сөз жоқ. Ал енді біздің имамдарымыздың бұлай түсіндіргенін біз қазір басында айтып кеттік. Қаласа имам Абу Сулейман ал-Хаттабидің Алла субханаху тағала дүние аспанына түседі деген хадиске қатысты сөзін оқысын да сол жерден жауабын көріп алсын. Ал енді түсу мәселесіне қатысты келетін болсақ, жалпы енді бұл мәселе негізінде имам Ибн Абдул-Бар рахимахуллахтың сөздеріне қатысты мәселе. Енді ондай болатын болса имам Ибн Абдул-Бар рахимахуллахтың сөзіне тоқтала салайық бірден. Имам Ибн Абдул-Бар рахимахуллахтың сөзін ол келтірді. Келтірді де айтты. Сәл бір екі қатар көтерілетін болса, мына сөз тұр, неге оны алмайды? Субханалла, олардың бір нәрсені риуаят етуі де өтірік, басқа пайғамбарға жала жабады, мынаған жала жабады деген секілді сөзді айтты. Ал бірақ біз өткен сабақтарда тоқталып кеткен мәселеде оның Ашари Матуридилерге нақты жала жауып отқанын көрдік. Олар қабір азабына сенбейді деп. Яғни сенем деп тұрсаң, көзіңді бақырайтып қойып, жоқ сен сенбейсің дейді. Мен сен жүрегің деген білемін, сен сенбейсің, сен намазда оқып тұрасың да, бірақ сен жүрегіңде сенбей тұрасың деп. Мен сенем деп тұрсаң, саған айтады, жоқ сен сенбейсің дейді, субханалла. Яғни сен өзіңді өзің өтірікке шығаруың керек та, қазір айтса мен сенбейді екенмін деп. Мен сенем деп жүрсем, мен сенбейді екенмін. Мыналар мені жақсырақ біледі екен деп, сен өзіңді өзің жоққа шығаруың керек. Қарап отыратын болсақ, өзі жала жауып жатыр, субханалла. Одан кейін жалпы имам Ибн Абдул-Бар рахимахуллахқа келетін болсақ, енді бұл әлбетте тікелей ақидаға қатысы жоқ, бірақ ол кісінің бір екі мәселелерін тағы да айтып кетейік. Ол кісі мысалы осы ат-тамхид кітабында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның яһудилерді алла ләғнат етсін, олар қабірлерді мешіт етіп алды деген мәселеге келген кезде ол кісі жалпы қабірлерде де кез келген жерде намаз оқуға болады деген мәселені көтереді. Және ол дұрыс деді. Ол қабірстан болсын, басқа жер болсын, ол жерде намаз оқуға болады деді. Енді бұл кісі кім болды? Енді қубури болып кетті ма? Яғни бұлар мешіттің жанында, ана оң жағында, сол жағында, артында бір қабір тұрса қашады әйтеуір көп жерлерде. Имам Ибн Абдул-Бар рахимахулла мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ерекшеліктерін айтып келеді. Бес нәрсемен басқалардан абзал етілдім деп. Соның ішінде маған бүкіл жер беті мешіт етілді, таза жер етілді деген хадисті келеді де, бұл пайғамбарымызға берген артықшылық ерекшелік деді. Бұл артықшылықты еш нәрсе келіп бетіп шектемейді дейді. Сол үшін де қандай таза жер болатын болса, қай жер болатын болса, ол жерде сол жерде намаз оқуға болады деген мәселені көтереді. Және одан кейін имам Ибн Абдул-Бар рахимахулла тамхид кітабында
Енді ол жігіттің өзіне де айтатынымыз, субханалла, бір-екі том былай, бір-екі том былай қарап көру керек еді ол да. Ол тек қана бір ғана томнан тұратын кітап емес. Мысалы, имам ибн Абдулбар рахмахуллах, мысалы, Муаттада келген хадисті шарықтайды. «Инна Аллаха ла ямаллу хатта тамаллу». «Сендер жалықпайынша, Алла жалықпайды» деген хадис. Негізінде жалығу деген араб тілдегі мағынасы, олар айтады ғой, кім білмейді оның мағынасын? Көтерілді деген мағынасын кім білмейді, аяқ дегеннің мағынасын кім білмейді, мағынасын білеміз дейді. Хорошо, жалығу деген сөздің мағынасын араб тілінен қарайтын болсаңдар, араб тілінде шаршау, жалдығу деген мағынаны білдіреді. «Инна Аллаха ла ямаллу хатта тамаллу», «Сендер жалықпайынша, Алла жалықпайды» деген хадиске қатысты бұл кісі айтады. «Уамма лафзуху фи қаулихи инна Аллаха ла ямаллу хатта тамаллу, фалафзун мухраджун аля мисали лафз». Ал енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның «Алла сендер жалықпайынша жалықпайды» деген сөзі, просто сол «жалықпайды» деген сөз келгеннен кейін соған қатысты осы сөзді қолданды дейді. Оған қатысты қолданды дейді, қазір оны түсіндіріп береді. Және бізге мәлім болған нәрсе дейді, адамдар жалықса да жалықпаса да Алла субханаһу тағала жалықпайды дейді. Алла субханаһу тағала жалықпайды. وإنما جاء لفظ هذا الحديث على المعروف من لغة العرب بأنهم كانوا إذا وضعوا لفظا بإزاء لفظ وقبالته جوابا له وجزاء ذكروه بمثل لفظه وإن كان مخالفا له في معناه ألا ترى إلى قوله عز وجل وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم وذنكين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم يستهزئ بهم إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا بوك سيتاب عرب تلنده دي ده مثال بر سوز قولدان olsa соған жауап ретінде сөз келген кезде мына сөзді мағынасы бөлек болып тұрса да тура сол сөзді қолдануға болады деді. Мысалы Құранда жамандықтың қайтарымы тек қана жамандық деді. Яғни адам жамандық істесе, оған қайтарылатын нәрсе жамандық. Бірақ бұл жерде Алла субханаһу тағала біреуге жамандық істемейді. Жамандығының жазасы болғандықтан да оны жамандық деп айтып жатыр. Немесе біреулер сендерге қатысты шектен шыққандай, сендер де оларға қатысты шектен шығыңдар деді. Бұл жерде шектен шығу негізінде ол зұлымдық болып есептеледі. Яғни оның шектен шығуын қайтарыңдар деген сөз. Одан кейін Құранда мысалы, олар айлакерлік жасады, Алла оларға айлакерлік жасады деді. Бұл жерде оның мағынасы айлакерлік емес дейді. Айлакерлігін қайтару дейді. Олар Алланы мазақтап жатыр, Алла субханаһу тағала оларды мазақтап жатыр деді. Яғни одан кейін айтады: «Уалайса мин Аллахи азза ва джалла хуз ва ла макр ва ла кайд, иннама хуа джаза ли макрихим ва истихзаихим». Алла субханаһу тағала да ол айлакерлік, айлакерлік деген нәрсе жоқ. Алла субханаһу тағала да мазақтау деген нәрсе жоқ деді. А бұлар не дейді? Алла субханаһу тағала жалығады деді. Мысалы Шейх Хусаймин келеді, Алла субханаһу тағала жалығады деді. Риядус Салихиннің шарханда айтады. Келеді де, мысалы Алла субханаһу тағала мәкір деген сипаты бар, кайд деген сипаты бар деп жатыр. Имам ибн Абдулбар рахимахулла бұлардың бәрін не жасап жатыр? Тәуил жасап жатыр. Оның барлығын тәуил жасап жатыр. Және мәләлді де тәуил жасап жатыр. Одан кейін Абу Зинатта келген хадис, хадисун самин ва саласун ли Абу Зинат деді. Абу Зинаттан келген 38-ші хадис, имам ибн Абдулбар рахмахулла осы хадисте айтады. Бұл хадис: «Ядхаку Аллаху иля раджулейн, яқтулу ахадухуму л-ахар, ва килахума ядхулу л-жанна». Алла субханаһу тағала екі адамға күледі, бірі екіншісін өлдіреді де, бірақ екеуі де жәннатқа кіреді деген хадиске келген кезде бұл кісі айтады. «Уамма қаулуху ядхаку Аллах». Енді Алла субханаһу тағала күледі деген сөздің мағынасы дейді: «Фамаанаху ярхаму Аллаху абда инда залика ва яталаққаху бир-раухи вар-рахати вар-рахмати вар-рафа ва хаза маджазу мафхум». Күледі деген сөздің мағынасы Алла мейіріміне бөледі деген сөз, оған жақсылығын, рахатын, мейірімін береді деген сөз дейді. «Ва хаза маджазу мафхум», бұл түсінікті мәжаз дейді. Яғни имам Байхақи рахмахуллах, имам ибн Абдулбар бұл жерде дахикті де тәуел жасап жатыр. Имам Бухаридан да осылай келеді. Имам Байхақи оны Асма сифат кітабында келтіреді. Яғни ол жерде солай айтады, бірақ негізінде олай айтуды олардың ұстаздары тахриф дейді, өзгерту дейді. Мысалы одан кейін имам ибн Абдулбар рахимахуллах хадисті риуаят етеді. Хадисте
үш адам келді, біреу тұрып кетті, біреу ұялып отырды, Алла субханаһу ва тағала одан ұялды деген хадиске қатысты айтады. Уамма қаулуху фи ас-сани фастахья фастахья Аллаху минху фахуа мин иттисаи калам аль-араф фи альфазихим ва фасихи каламихим валь-маъна фихи валлаху аалам анна Аллаха кад гафара лах لانه من استحيا من الله من لم يعذبه بذنبه من استحيا الله منه لم يعذبه بذنبه وغفر له بل لم يعاتبه عليه فكان المعنى في الاول ان فعله اوجب له حسنه والاخر اوجب له فعله محو سيئه عنه الله سبحانه وتعالى ول يالды الله одан ялды деген сөз дейді бұл араб тілінде бір сөзді кеңінен қолдану дейді оның мағынасы والله علم الله سبحانه وتعالى оның күнәсін кешірді деген мағынада деді. А бұлар айтады, жоқ, Алланың ұялу деген сипаты бар деді. Имам ибн Абдуллах рахимахулла ол нені де бұны яғни ұялуды да тәуіл жасап жатыр. Және одан кейін, яғни енді бұл әлбетте ақида қатысы жоқ, бірақ шығарылған мәселелерден жалпы Абдулла ибн Умар радиаллаху анхудан келеді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір талдың астында демалатын еді. Оның астынан 70 пайғамбар өткен деген мәселеге қатысты, сол хадиске қатысты айтады. Wa fi hadha al-hadith dalilun ala at-tabarruk bi mawadi' al-anbiya'i was-salihin wa maqamatihim wa masakinihim. Wa ila hadha qasada Abdullah ibn Umar bi hadithihi hadha. Яғни бұл хадисте деді, пайғамбарлардың отырып кеткен ізгілердің отырған, тұрған жерлерін барып табаррук ету, бұның жайыз екендігін біз осыдан білеміз. Абдуллах ибн Умар радиаллаху анхума соны істеді деді. Енді әлгі кімдерге салатын болсаң, оны олар не дейді, ширкке алып баратын жол деді. Енді әхлі сүнна имам деп жатсың ба, онда осы мәселелерін де қабылда. Одан кейін ол кісі бағанағы Алла субханауа тағаланың көлеңкесінде болады деген хадисті де шарықтаған кезінде, яғни Алланың мейірімінде рахметінде болады деп түсіндіреді. Алланың мейірімінде рахметінде болады деп түсіндіреді. Көлеңке дегенде ол бұл кісі тәуел жасап жатыр. Неге енді әлгі сөзін алған кезіңде мына сөздерін бірге алмайсың? Яғни өзіне де қойылатын сұрақ. Өзіне қойылатын сұрақ. Неге сен ана жерде ғана алып қалдың? Біз айтып жатырмыз, ол Алла субханаһу тағала аспанда, көкте деген сөз бізге қарсы дәлел болмайды, себебі біз оны бекітеміз. Имам Байхақи рахмаһуллаһ айтып жатқандай. Бірақ ол бағанағы отырды, орнықты басқа деген мағынада емес. Олар оны орнықты, жайғасты деген мағынада алады. Өзіне жаңа сипат қосты деп алады Шейх Хусаймин, Шейх Хусаймин тағы басқасы басқа деп алады. Ал имам ибн Абдулбар рахимахулла оны бұлайынан алып жатқан жоқ. Одан кейін енді бұл кісінің енді сол бағанағы сөздеріне келетін болсақ, ол кісі айтады, яғни жалпы Алла субханаһу ва тағалаға қатысты осы фауқа самават аля аль-арш деген сипаттарды бекітеміз дегенді айтады. Бұл 7-ші том. 128-ші бетте бұл мәселе басталады. Алла субханаһу ва тағала дүние аспанына түседі деген хадиске қатысты. Сол хадиске қатысты айтқан кезде Алла субханаһу ва тағалаға көкте деген, аршыда деген сипатты бекітеміз деп айтады да, одан кейін бұл кісі айтады. Яғни бұл кісі бұл жерде жалпы Алла барлық жерде деген адамға қатысты. Алла барлық жерде адамға қатысты сөзді қозғайды да, оған қарсы жауап беріп жатады. Одан кейін айтады. Енді сен Алла аршыда десең, онда Алла өзгерді деген сөзің ғой десең, мен саған жауап ретінде айтамын деді. Жауап ретінде айтамын, сен Алла барлық жерде деп айтсаң, ол да Алла өзгерді дегенің деді. Себебі әзелде, әуелде мекен еш нәрсе болған жоқ, мекенсіз болды да кейін барлық жерде болып қалды десең, онда сен Алла субханау тағала өзгерді деп жатсың деді. Ал енді бізге егер маған фаин қила егер айтылса дейді, فهل يجوز عندك أن ينتقل من لا مكان في الأزل إلى مكان؟ قيل له أما الانتقال وتغير الحال فلا سبيل إلى إطلاق ذلك عليه. Енді сенің ақидаңда Алла субханаһу ва тағаланың мекен емес жерден, әуелде болған мекен емес жерден мекенге ауысуы жайыз ба десең, оған жауап айтылады деді. Ауысуы бір жағдайдан екінші жағдайға өзгеруі, бұл нәрсе Алла субханаһу ва тағалаға айтылмайды деді. Бұл нәрсе Алла субханаһу ва тағалаға айтылмайды. Себебі لأن كونه في الأزل لا يجب مكانه وكذلك نقله لا يجب مكانه. Яғни Алла субханаһу ва тағаланың әуелде болуы мекенді білдірмегенде, Алла субханаһу ва тағаланың біз аршыға көтерілді, аршыға көтерілді дегенімізде ол да мекенді білдірмейді дейді. Ол да мекенді білдірмейді деп жатыр.
Және біз Алла Субханалла Тағала қатысты истәуа дегенді айтамыз деді, бірақ интақаля деп айтпаймыз деді. Яғни ауысты деп айтпаймыз деді. Енді бұл кісі бұл жерде Алла Субханалла Тағалаға сифат ретінде бекітіп жатқанын білеміз. Және одан кейін, яғни бұл осы мәселеде сұралған кезде бұны мутәшәбихат сөзге жіберді. Бұл имам Ибн Абдулбардың осы сөзін, бұл сөзі, яғни біздің әрекетіміз сияқты басқа деген секілді субханалла, яғни тәуил мустанкар, ешқандай бір қисынға келмейтін сөздермен өзінше тәуил жасап жіберді. Имам Ибн Абдулбар рахмаһуллах мысалы айтады. Және бұл жерде бұл кісі ол ереже бекітіп жатыр. Бұл жай мутәшәбихат сөз емес. Мысалы айтады. ولا ندفع ما وصف به نفسه الله سبحانه وتعالى өзін сифаттаған нәрсені біз қайтармаймыз деді. لانه دفع للقران себебі Құранды қайтару деді. Алла субхана ва тааля айтты деді. وجاء ربك والملك صفا صفا. Раббың періштелер сап-сап болып келді деген кезде وليس مجيئه حركة ولا زوالا ولا انتقال. Алла субхана ва тааляның келуі харакат емес деп жатыр. Біздің харакатымыз сияқты емес деп жатқан жоқ. Ол осы мәселені сұралған кезде, яғни біздің әрекет деді. Субханалла, қай жерден көріп тұрсың біздің әрекет деген сөзді? Ол кісі айтты, имам Ибн Абдулбар айтып жатыр, Алланың келуі харакат емес деді. Уала завал, уала интиқал, бір жерден екінші жерге ауысу емес деді. لأن ذلك إنما يكون إذا كان الجائي جسما أو جوهرا. Себебі бір жерден екінші жерге ауысу, егер келуші жисім немесе жауһар болса болады деді. فلما ثبت أنه ليس بجسم ولا جوهر. Бұл мутәшәбихат сөз ба? Алланың жисім емес екендігі және жауһар емес екендігі анық болса, анық бекітілді. لم يجب أن يكون مجيئه حركة ولا نقلة. Ондай болады. Мысалы, субхана ватан келуі, ол қимылдау, бір жерден екінші жерге ауысу емес деді. Бұл мутәшәбихат сөз ба? Бұл ереже бекітіп жатыр ғой, субханалла. Қалай бұл мутәшәбихат сөз болады? Яғни бұны келіп тұрып, Алла субхана ва тааланың келуі харакат емес десе, онда алып келеміз де, харакат емес деген, яғни біздің харакатымыз емес деп тағы да қосамыз ба? Жалпы бұлардың субханалла, имамдарымыздың сөзі келсе болып, біздің деген сөзді қоса береді де. Алланы ұқсатушылар кім десе, қол өзінің қолына қарап, менің қолым сияқты дейтіндер. Кім айтты менің қолым сияқты Алланың қолы деп? Қандай мүшәбиха айтты? Алла субхана ва тааля ағза мүше бекітушілер, Алланы ұқсатушылар. Мен осы Алланы ұқсатушылар. Әл-фарқу байна әл-фирақ кітабын ашып қарайтын болсақ, имам Абдул-Қаһир әл-Бағдадидің мушаббихтер, каррамилар, Алла субхана ва тааля затымен аршының үстінде аршыға тиіп тұр дейтіндер дейді. Осылар мушаббихтер. Кім, қайсы мушаббих өзінің қолына қарап отырып, менің қолым, Алланың қолы менің қолым сияқты екен деп айтты. Яғни субханалла бір жоқ фирқа қылып қояды да мушаббихтер. Как будто олардың сөзін әкеп қолданатын болсаң, онда еш мушаббих жоқ. Онда мушаббих деген фирқа жоқ болып шығады. Имам Ибн Абдулбар рахмаһуллах одан кейін айтады. ولعد ولو اعتبرت ذلك بقولهم جاءت فلانا قيامته وجاءه الموت وجاءه المرض وشبه ذلك مما هو موجود نازل به ولا مجيء لبان لك. Егер дейді, сен дейді, мысалы қиямет келді немесе пәленшеге ажалы келді, ауру келді деген сөздерді түсінсең дейді, сол нәрселер бар. Адам мысалы ауру келді деген кезде, ауру келді немесе өлім келді деген кезде келді ғой, оған ешкім өлім келген жоқ деп айта алмайды ғой. Кел, бұл жерде сол нәрсе бар дейді, бірақ ол жерде бірінші жерден екінші жерге ауысу ол мағына жоқ деді. Сол кезде ләбән әләк, ондай болса саған бұл нәрсе түсінікті болады деді. Яғни бұл бізге ереже бекітіп беріп жатыр. Мысалы пәленшеге ауру келді, өлім келді, ажалы келді деген сөздерді түсінсең, онда Алла субхана ва тааля келді деген сөзді түсінесің деді. Яғни ешқандай бір ауысусыз басқасы түсінесің деді. Бұл кімнің сөзі? Имам Ибн Абдулбардың сөзі. Субханалла, оқитын болса енді осы жердің бәрінде оқып бермейді ме? Ал енді біз оқытамен сөйлесіп жатқан кезде жалпы тафуид сәләфтің мазабы ма, мазаб емес пе деген мәселе қозғалды. Сол кезде мен осы сөздерін оқып бердім. Бұл сөздері тафуидқа қатысты сөз. Сол үшін де мен оның сөзін оқып бердім. Ал ол келіп енді сәл жоғары түссе, сәл төмен түссе деді. Хорошо, тағы төмен түсіп көрейік. Тағы төмен түсіп көрейік оның айтуы бойынша. Имам Ибн Абдулбар рахмаһуллах айтады. حدثنا مطرف عن مالك بن انس سند келтіреді айтады مطرف مالك بن انستан келтіреді انه سئل عن الحديث ол сұралды деді ان الله ينزل في الليل الى السماء الى سماء الدنيا الله سبحانه وتعالى түнде дүния аспанына түседі деген хадисінде сұралған кезде فقال مالك مالك айтты деді يتنزل امره алланың ісі түседі деп айтты деді وقال يحتمل ان يكون كما قال مالك رحمه الله имам
Малик айтқандай болуы мүмкін деді. Ала мағна аннаху татаназзалу рахматуху ва қадауху биль афу ва лиссиджаба. Яғни оның мағынасы Алла субхана ва тааланың мейірімі, Алланың кешірімі, дұғаны қабыл ету, тағдыры немесе ісі түседі деген мағынада болуы мүмкін деді. وَذَلِكَ مِنْ أَمْرِهِ أَيْ أَكْثَرْ مَا يَكُونُ ذَلِكَ فِي ذَلِكَ الْوَقْتُ وَاللَّهُ عَلَمْ Және, яғни, тура сол уақытта, сол бір белгілі уақытта, сол нәрсе көбірек болады деген мағынада деді. Кім осы жігіт сөзінде, мысалы, соңғы жағында тыңдайтын болсаңыздар, соңғы жағында, олар алып келеді де, Алланың ісі деді, Алланың рахметі деді, оны алып келіп қалады да, дүние аспанына шектеп қояды, неге шектеп қоясыңдар деді. Субханалла. Имам Малик айтып жатыр бұл сөзді, біз емес. Ал кейбіреулер ол періште деп айтады деп, періште деп айтып жатқан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Имам Насаиде келетін хадисте, имам Ибн Маджада бұл керек, Абу Муслим Ал-Ағар риуайет етеді, түннің жартысы немесе үштен екі бөлік өткен кезде, Алла субханаһу ва тааля бұйырады, «Ябағасу мунадиен фе юнади», шақырушыға бұйырады, ол шақырады деді. Бұны айтып жатқан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, неге олар риуайетті келтірмейсіңдер? Неге жасырасыңдар, субханалла? Имам Қортуби айтады, бұл хадис дейді, бүкіл ихтималдың барлығын кетіреді, мәселені орнына қояды деді. Айтсайшы ол хадисті, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтып жатыр ғой. Ал сен ол бидатшылар өйтеді, бидатшылар Алланың әмірі түседі деп айтады деп жатқан сөзіңді сәл төмен түсетін болсаң, имам Ибн Абдулбардың өзі имам Малик айтқанын келтіріп жатыр. Имам Малик осылай айтты деп жатыр. Және солай болуы да мүмкін деді. Одан кейін айтады. وَقَالَ نُعَيْم نُعَيْم айтты деді. نُعَيْم айтты. يَنْزِلُ بِذَاتِهِ Затымен түседі деп айтты деді. Одан сұралды ғой. Затымен түседі деп айтуға болады ма деген кезде, «Я ол әхлі сүннаның шығарған сөздерінен» деді. Ибн Абдулбар айтады. لَيْسَ هَذَا بِشَيْء عِنْدَ أَهْلِ الْفَهْمِ مِنْ أَهْلِ السُنَّةِ Әхлі сүннаның түсінік иесі болған ғалымдарында бұл еш нәрсе емес, яғни бұл дұрыс емес деді. لِأَنَّ هَذَا كَيْفِيَّة себебі бұл уже кайфият беру деді. Затымен де ол уже кайфият беру деді. وَهُمْ يَفْزَعُونَ مِنْهَا أَهْلُ السُّنَّةِ кайфият беруден қашады деді. لِأَنَّهَا لَا تَصْلُحُ إِلَّا فِيمَا يُحَاطُ بِهِ عَيَانًا себебі ол былай қамтылатын нәрсеге ғана жүреді деді. Қамтылатын нәрсеге жүреді деп, бұл жерде затымен түседі деген сөздің бос сөз екенін, адасу екендігін айтып жатыр. Ол уже Аллаға дене беру екендігін айтып жатыр. Қалайша сен енді осы сөзін тоже имам Ибн Абдулбар әхлі сүннаның имамы деп жатсың, неге бұл сөзін келтірмейсің? Субханалла, яғни көріп жатсыздар ма, қалай өзіне керекті жерін алады, сәл былай түссе былай айтылып жатыр, сәл былай түссе былай айтылып жатыр, басқа томдарында мүлдем тәуел келіп жатыр, оның барлығын неғып айтпайды? Әбу Усман Сабунидің сөзінде қырқып тастайды, субханалла. Яғни соңғы кезде мен білдім, бұлардың бір нәрсені риуаят етуіне жалпы сенуден қалдым. Одан кейін ол кісінің оның айтып кеткен тағы да бір мәселесі, бұл басым олар айтады, әлемнің мұсылмандарының 80-90% Ашари Матурудилері деп айтады, бұл бос сөз. Егер ондай болатын, егер не жүргізетін болсақ, ол нанша процентте шықпайды, себебі адамдардың көпшілігі фитратта деді. Адамдардың көпшілігі фитратта деді да, бірақ негізінде ол бізге көпшілік құжат болмайды. Құранда Алла субханаһу ва тааля көпшілікке ерсең адастырады деді. Қалайша көпшілік фитратта болады да, еще көпшілік сені адастырады. Қалай фитратта болса, көпшілік сені адастырады. Бұл біріншіден, яғни ондай болатын болса, көпшілік сені айтып жатқан фитратта емес. Бұл біріншіден. Екіншіден, жалпы біз нанша пайыз деген кезде бұл дінді дұрыс түсінбеген немесе тек қана өзінің амалында жүрген адамдар айтып жатқан жоқпыз. Ал фитрат мәселесін оқығысы келсе осы Ибн Абдулбарды ашсын қайттан, 18-19 томдарын ашып көрсін, ішінде фитраттың қандай мағынада екенін имам Ибн Абдулбар түсіндіріп береді. Фитрат дейді, бұл таза парақ болып дүниеге келу дейді. Фитрат деген сол дейді. Әхлі сүннә имамы деп жатыр ғой, пожалуйста, ашсын да оқып көрсін фитратты. Олар фитрат деген, яғни оларда фитрат деген Алланың бар екендігіне иман дейді. Және ол мәселеде таласып жатқан жоқпыз. Және Алланың аспанда екендігі, бұл оның фитратында бар дейді. Сен ақидаңда тек қана Алла аспанда деген мәселе емес қой, сен ақидаңда Алланың екі қолы бар, бес саусағы бар, Алла субхана ва тааланың екі аяғы бар, екі балтыры бар, алты жағынан шектеулі, соның бәрі адамның фитратында бар ма?
соның бәрі адамның фитратында бар нәрсе ма? Субханалла, яғни әйтеуір бір нелерді айта береді осындай сөздерді олар, фитрат деп. Және одан кейін біз мынанша басым көпшілік деген кезде біз ғұламаларды ескереміз, ғұламаларды айтамыз, ғұламаларды есепке аламыз. Себебі үммет ғұламаларға еруші ғана, жалпы жай адамдар ғұламаларға еруші. Ал имам Ашъари, имам Матурудиден кейінгі келген ғұламаларды қарайтын болсақ, шынында да 80-90% сол жолда. Керек болса оны егер санаймыз, кітаптарын қараймыз десе, оны қарауға болады. Яғни, мысалы біз арамызда, жалпы мұсылмандардың арасында аты шыққан ғалымдардың барлығын қарайтын болсақ, тәуел тафуид жолын ұстанған. Сол үшін де біз ана жерде жүрген Бангладеш, темекі шегіп жүрген Бангладеш басқаны айтып жатқан жоқпыз біз. Біздің айтатынымыз ғалымдар. А олар келетті, ол адамдардың фитраты деп жеке-жеке адамды. Кейбіреулер келетті, мен адамдардың фитраты Алланың аспанда екендігін біледі, сезеді. Сол үшін де біздің қазақ, соның ішінде әсіресе адайлар, жерде адай, көкте құдай деген деп міне нағыз фитрат дейді. Субханалла, ол адайға барып кімсің десең, танысаң адаймын, танымасаң пеленшімін деген сөзді айтады. Дұрыс па? Бар ғой ондай сөз. Иә? Ол енді фитраттан емес шығар енді ол сөзі. Яғни сол үшін де ол бір жеке адамдардың бір сөзін құжат қылып бізге келтірудің қажеті жоқ. Сөйлесе ғалымдармен сөйлесін. Сол имамдардан кейінгі ғалымдардың барлығын қарайтын болсақ, имамдардың басым көпшілігі осы жолда. Қай ғалымды қарайтын болсақ, мейлі хадис жарықтаған, мейлі тәфсир жазған, қай ғалымды қараңыз, барлығы осы біз айтып жатқан нәрсені айтып жатыр. Және яғни соңында біздің оларға айтатынымыз, жалпы бұл жігіттің де істегені, алдыңғы кездесудегі де істегені барлығының өздерінің шейхтарының сөздеріне жауап берген жоқ. Біздің көтеріп жатқан негізгі мәселеміз, сендер өздерің шейхтарыңа жауап беріңдер. Солардың сөзі әлі сүнінгін сай ма, сай емес па, соны айтындар. Алла шектеулі деген қайдан алдыңдар? Және одан кейін тағы да оны көтеріп кеткен мәселелерінен бана бизатихи деген мәселені қозғаған кезде Алланың кәләмі махлуқ па, махлуқ емес па деген мәселе, әхлі сүнна махлуқ емес деп айтты деді. Дұрыс, әхлі сүнна махлуқ емес деп айтты. А бірақ әхлі сүнна хадис деп айтты ма? Ибн Таймия болсын, Ибн Аль-Қайым болсын, Шейх Хусайминдер болсын, Алланың кәләмі хадис деп жатыр. Хадис деген бастауы бар деген сөз. Бастауы бар деген сөз бен махлуқ деген сөздің арасында ешқандай айырмашылық жоқ. Бұлардың Алланың жалпы сипаты қадим дейді, жеке-жеке сөзі хадис дейді. Хадис деген бастауы бар деген сөз, пайда болған деген сөз. А пайда болған деген сөз бен махлуқ деген сөздің арасында қандай айырмашылық бар? Сол үшін де, яғни бұлардың негізінде ақидасы, сол Алла субхана ва тааланың кәләмі пайда болған деген ақида болып табылады. Яғни, жалпы соңында тағы да айтатынымыз, бидат иелері басқа деген жалпы сөздің бізге қажет жоқ. Нақты кімді бидатшы деп тұрсың? Және сол сөздерді кімдер айтқан келтір. Келтір де одан кейін айт. Пәленші түгеншілер бидатшы деп айт. Бидат иелері деудің қажет жоқ. Және соңғы мәселе бұл Ибн Таймияға қатысты. Рахмаһулла. Ол сол шубха таралып кетті, сол үшін мен жауап беріп жатырмын деп Ибн Таймияға қатысты айтқан сөз бар. Егер Алла қаласа, аршыға орны қарайды деген сөзді ол кісі, негізден ол кісінің сөзі емес деді, ол Дәримидің сөзі деді. Дәримидің сөзі дұрыс, бірақ соны Баян Тәлбисіл Жахмия кітабында Ибн Таймия мойындап дұрыс деп келтіріп жатыр. Мойындап дұрыс деп келтіріп жатса, масаның қанатына Алла қаласа орны қарайды деген. Онда мойындап келтіріп жатсың ба, онда бұл сенің де сөзің болып есептеледі. Кітабыңа соны кіргіздің мойындап. Және одан кейін оның ол жерде айтқан жауабы, ол шынында да орнығат дегенді айтқан жоқ деді. Оның тек қана Алла қаласа сол нәрсені істереді деп айтқан. Оған Құраннан дәлел келтірді. Егер Алланың баласы болғанда мен бірінші болып табынар едім деп пайғамбарымызға айтты деп Алла субханаһу тағала айтып жатыр. Егер солай болғанда деген мағынада деп жатыр. Жоқ, олындай емес. Бұл Құрандағы аятқа сай келмейді. Себебі Ибн Таймияның айтқан сөзіндегі, немесе Дәримидің айтқан сөзі, соны Ибн Таймияның мойындап келтірген сөзіндегі ең басты проблема, Алла қаласа масаның қанатына орнығар еді,
фәстәқаллат бихи, және маса оны көтеріп кетер еді деген сөзі. Маса көтеріп кететін еді Алла субханаһу тағала деген сөзі. Яғни ол соны, егер Алла субханаһу тағала солай істегенде мынандай болатын еді деп, Алла субханаһу тағала масаның қанатына орныққан кезде, егер қаласа, қалап орнықса, маса Алланы көтеріп кетер еді деген сөзінде. Бұны айтып жатқан адам Алла субханаһу тағалаға ненің жайыз, ненің мустахил екендігін білмейтін адам. Бұлардың Әшъари Матуридилерге қарсы айтатын сөздерінен, неге сендер Алланың құдіретін шектейсіңдер деді. Неге Алланың құдіретін шектейсіңдер деді. Мысалы, Имам Суюти рахимахуллах айтады. Алла субханаһу тағала барлық нәрсеге құдіреті жетеді деген сөзге қатысты Имам Суютидің сөзі келеді. Біз ақылмен білеміз, барлық нәрсеге құдіреті жетеді дегенге Алланың заты кірмейді деді. Алланың өзінің заты кірмейді деді. Себебі мынада ереже бар. Алланың құдіреті қалауы мүмкін емес болған нәрсеге байланысты болмайды. Мүмкін емес болған нәрсеге байланысты болмайды. Және ол ешқандай әлсіздік емес. Яғни мысалы, кім айта алады Алла субханаһу тағала қаласа тамақ жет деп? Бұл жалпы Аллаға лайық емес нәрсе. Біз Алла субханаһу тағала тамақ жемейді десек, біреу келіп, не сонда Алланың тамақ жеуге құдіреті жетпейді ме десе, бұл адам ақмақ адам. Бұл өзі не айтып жатқанын түсініп жатқан адам емес. Құдай деген жеуден ішуден пәк. Және ол әлсіздік емес. Және ол әлсіздік емес. Не Алла субханаһу тағала қаласа ұйықтай алмайды ма не деп? Осындай сұрақ қояды. Қалайса Алланың қалауын, Алланың құдіретін шектесіңдер деп. Субханалла, бұл жерде бұл ешқандай бір Аллаға әлсіздік беру емес. Бұл себебі бұл мустахил, мүмкін емес нәрсе. Ал Алланың қалауы ол нәрсеге байланысты болмайды. Яғни Алла субханаһу тағала қаласа өзін өзін жоққа жіберер еді деп кім айта алады? Мүмкін емес нәрсе бұл нәрсе. Және оның құдіретке бұның ешқандай қатысы жоқ, байланысы жоқ. Яғни Имам Суюти рахимахуллахтың сөзі дұрыс. Алла субханаһу тағаланың құдіреті өзінің затына байланысты емес. Алла субханаһу тағала басқа кез келген нәрсені жоқ етеді, бар етеді. Бірақ кім келіп айта алады Алла субханаһу тағала өзін жоқ етеді деп? Астағфирулла. Немесе Алла субханаһу тағала қаласа өз сияқты Құдай жарата ала ма деп біреу сұрақ қояды. Қалайша ол жаратылыс болып тұр, тағы Құдай болады? Яғни бұл сөздерді айтып жатқан адам ақылы жоқ адам. Сол үшін де Алла субханаһу тағала, мысалы біз Алла субханаһу тағала дүние аспанына түсуі бұл Аллаға жайыз болмаған, Аллаға мустахил болған сипат десек, біреу келіп сонда не Алланың соған құдіреті жетпейді ма не дейді? Субханалла, бұл құдіретке байланысты нәрсе емес. Алланың құдіреті, Алланың қалауы мүмкін емес болған нәрселерге байланысты болмайды. Ол мүмкін болған нәрселерге байланысты. Мүмкін емес нәрсе ол әлсіздік емес. Яғни мысалы біреу сізге айтады, сен өзіңнің балаңның баласы боласың ба деді. Қалай сен өзің балаңның баласы боласың, сен әкесі болып тұрсың? Бұл әлсіздік пе? Жоқ, әлсіздік емес ол. Сол үшін де ол нәрсені әлсіздік деп түсінбеу керек. Оны әлсіздік деп түсінбеу керек. Ол христиандар ғой, Алла қаласа, Алла қаласа Марияның қарнына да кіреді, Алла қаласа жерге түсіп, жерде де жүре алады деп. Яғни Алла субханаһу тағалаға жайыз болмаған нәрселерді Алланың құдіретімен байланыстырады. Бұл жерде дәремейдің істеп жатқаны да тура сондай. Алла қаласа масаның қанатына орнығар еді, және маса оны көтеріп кетер еді дейді. Проблема осы жерде. Сол үшін де ол жігіттің жауабы жауап емес. Бұл жерде ол шубханы просто, яғни жараны былайша айтқанда үстін бір нәрсемен, бір креммен жағып қоя салу сияқты. Негізінде ол негізгі ол шубхаға ешқандай жауап берген жоқ. Бұл жерде олардың айтып жатқан сөзі негізі Алла субханаһу тағалаға жайыз болмаған нәрсені Аллаға бекіту болып табылады. Яғни бұл жалпы оның осы 1:40 айтқан сөздерінде көтерген мәселелерінен енді қолдан келгенше қысқартып оған тоқталуға әрекет жасадық. Егер уақытымыз алды көбірек болғанда, әрқайсына жеке-жеке тоқтап сөздерді, ғұламаларын ұзағынан келтіріп оқысақ болар еді. Бірақ иншалла түсінген адамға осы да жеткілікті деп сенеміз. Жалпы Алла субханаһу тағаладан сұрайтынымыз, Алла субханаһу тағала сондай фанатизмнен, сондай соқыр еруден, жалпы ғұламалардың барлығын жоққа шығарудан, адасушы қауымның қатарынан
етіп оларды санаудан Алла субханалла тағала бәріміз сақтасын. Алла субханалла тағала сол әхлі сүннәнің имамы болған имамдарымызға еруді нәсіп етсін. Алла субханалла тағала жүректерімізді түрлі шүбһалардан, күмәндардан тазартсын. Алла субханалла тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.